11 ақпан Ақсуат ауданында су тасқыны болды. Енді бір апта өтпей жатып 17-сі күні қатты боран болып, осы Ақсуат Көкпек жолдар жабылып, боран мына Байбура деген жерде болған. Енді Байбура өзі боранның жері тегіннен де 68-69 жылдарда 300 мәшіне қалып, адам шығыны да болған ол кезде. Мына сол жағдай қайталанып отыр. Бұл 11 күн тасқынды шығарып едім, енді мына боранды да бір видео жасап шығарып отырмын. Осы тарихымызда қалсын деп шығарып отырмын, өйткені WhatsApp-тағы нәрселер жоғалып кетеді. Мына YouTube-та қай уақытта болсын қайтадан қарауға, көруге болады. Ереке, ассалаумағалейкум. Алдың күні бір жолдас жігіттің шешесі қайтыс болып, соған келгенбіз Ақсуатқа. Кеше өткізбейді, Көкпектіде жатырмыз. Біздің таксисттер, КамАЗбен таксисттер түгел вертолетпен түнімен жатқан, тыңдап отыр, түнімен жатты Байбурада. Алматыдан военный вертолеттерді алғызып, 2 вертолет, военный вертолет. Солармен Қалбатауға барды бүгін. Ана тигаш жүрген, тигаш, ана қар жауып, қатып қалған, үстінен өтсе, мәшіндер астында қалып қойыпты Байбураның. Бір Сарыковкінің үстінен өтіп кеткен ғой. Ішінде 4 кісі болған, екеуі екі жақ шетінде отырған, жылынып дүрілдетіп, төбесі қарға жауып қалған. Кісілер аман, қытыр еткізіп төбесі майыстырғанда ортасынан өте шықты. Гусеничный трактормен. Жағдай өте қиын. Бүгін тіпті аяз күшейіп, боран деген өкіріп барады, жолды аша алмай жатыр. Сонымен Көкпектіде жатырмыз бүгін, 2-ші күн. Көмектесіп жатыр, тамақ беріп жатыр, мешітте, столовый, спорт школдың бәрін босатып тастады. Бізде ана бір туысқандар бар, соның үйінде жатырмыз, қазы-қарта жеп. Халыққа акимат көмектесіп жатыр. Түгел столовыйда тамақтарын, темекісіне дейін, суына дейін беріп жатыр. Бәрі жағдай жасалып жатыр. Сондай қиын жағдай болып жатыр Байбурада. Ереке, соңғы жаңалық.